Misvak tabiğiliğimin tartımda. İslam dini ruhani tazalıqpen qatar dene tazalığına da erekşe köngül böledi. Öz kezeginde tiz tazalığı da musulmandık gigiyena talabına jatadı. Tiz tazalığının kütüde misvaktın orny erekşe. Ütkene Muhammed Peygamberimiz oğan Allah'nın igiligi men selim bolsın, misvakta ağız tazalığında tiz şötkası retinde koldangan. Sonduqtan musulmandar üçün misvak koldanu savapka bastar sünnet. Misvak degen ne? Ərak атты ағаштың майда бұтақтары немесе тамыры. Хош иісті бұл ағаштың түрі негізінен араб түбегі. Батыс және оңтүстік Азия, Африка аймағында өседі. Ерекшелігі. Басты ерекшелігі 100% табиғи өнімділігі. Химиялық құрамы таза болғандықтан, тістің қызыл етімен қатар ағзаның басқа да жақтарына пайдасы мол. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы 1986 жылғы зерттеуінде таза өнім тұрғысынан месуақ қолдануға кеңес берген. 2003 жылы Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы жүргізген зерттеу жұмысы нәтижесінде синтетикалық материалдан жасалған жай тіс щеткасымен салыстырғанда месуақтың анағұрлым әсерлі екені тағы да анықталған. Ал Сауд Арабиялық зерттеуші Құтайыптың айтуынша, месуақтың құрамында белсенді биологиялық заттар адамның тісі мен тіс шегісіне ғана емес, бүкіл иммундық жүйесіне пайдалы болып шыққан. Месуақ жайлы хадистер. Расулалла оған Алланың игілігі мен сәлемі болсын кейбір хадистерінде месуақ жайлы былай деген. Мына төрт нәрсе пайғамбарлардың сүннеті. Қарапайымдылық, әтір себіну, месуақ қолдану және некелесу. Месуақ қолданыңыздар. Ол ауыз тазалығына және жаратушының разылығына себеп. Медициналық пайдаларына келетін болсақ, тістің кіреукесін кетіреді, тісті ағартады. Тістің сыртқы эмальді қабығын сақтайды. Ысқылағаннан кейін тісті 2 күнге дейін бактериялардан таза ұстайды. Ауызға хош иіс сыйлайды. Тісті бір рет тазалағанның өзінде ауыз қуысындағы бактерияларды 75%-ға дейін азайтады. Құрамындағы фтор арқылы ересектердің де балалардың да тіс ауруларына емдік қызмет атқарады. Тіс иектерінің қанауы мен қабынуын азайтады. Тіс ауруын басады. Көздің көруін өткірлейді. Дауыстың жағымды шығуына әсер етеді. Асқазандағы астың дұрыс қорытылуына көмектеседі. Дененің сергектігін сақтайды. Ардақты пайғамбарымыздың оған Алланың игілігі мен сәлем болсын. Істерін өнеге тұтқан қазақ халқы сүннетке құрметпен қараған. Ерте уақытта қажылыққа барып қайтқандары, я діндарлары месуақ пен тіс тазалығын күтуге мән берген. Әйгілі қашаған жыраудың бір сөзінде ауызыңа салған месуақ ағаш емей немене дегеніне қарағанда месуақты сол кездегі қазақ қоғамы жатсынбаған. Осы бір ауыз сөзден ақ ел ішінде месуақ қолданатындардың кездескенін, әрі ол туралы халықтың жақсы білгенін байқаймыз. Жалпы алғанда тіс тазалығын күту әр адам үшін өте маңызды. Ал зерттеушілер жан-жақты дәлелдеген месуақ ең табиғи әрі пайдасы мол тіс щеткасы деуге болады. Сүннетті орындаймын деген ниетпен қолға алған адамға жазылатын сауабы өз алдына. Құдай берді, бағашар.